Нартова телеарнасында ашылғанына бір ай болған медиа мектепте 7-16 жас аралығындағы шәкірттер білім алуда. Мұнда оқушылар камерамен жұмыс істеумен қатар дауыс қоюды да үйренеді. Балалардың қабілетін артыру үшін арнайы жұмыс жоспары әзірленген. Шәкірттер сабақ барысында үйренгенін тәжірибеде көрсетуде. Бүгінде медиа мектеп қатысушылары «Сіз білесіз бе» бағдарламасын тізгіндеп жүр. Жаңа жоба 1-ші маусымнан бастап көрерменге жол тартты. Биыл балалар жылына Нартова телеарнасының тартуы медиа мектеп болып тұр. Бұл бір үлкен бастама біз үшін, өйткені біздің телеарнаның бар жылы 5 жылдық қана тарихы бар. Биыл бізге 5 жыл. Биыл біз телеарнаға қызыққан журналист болам, тілші болам деген балалардың барлығын жинап, арнайы мектепте оқытып жатырмыз. Ертең бітірген әрбір үйренушіге біз сертификат береміз. Арасында телеарнада қалам дегендерінің арасында кастинг өткіземіз. Талант болам деген балаларыңызды, жұлдыз болам деген балаларыңызды, телеарнаға, тілшілікке құмар балаларыңызды алып келіңіздер, біз сауатын ашуға дайынбыз. Бүгінде журналист тек мәтін жазумен шектелмейді, сондықтан шәкірттер монтаж жасау барысы, үйлестіруші жұмысы секілді өзге де машықтарды меңгеруде, дейді медиа мектеп жетекшісі Сарбинас Алдабергенова. Сөзінше, дәріс аптасына 3 рет Нартова телеарнасында өтеді. Ал балалар күні мерекесі қарсаңында телеарнадан эфирге шығатын бірқатар бағдарламаны бүлдіршіндер тізгіндеді. Өзге медиа мектептерге қарағанда біздің ерекшелігіміз, біз теориямен қатар практиканы алып жүреміз. Ол дегеніміз біздің балаларымыз екі сабақтан кейін немеге бағдарламаға жазылуды бастады. Яғни қазірдің өзінде, қазіргі таңда мектептің ашылғанына бір айдың шамасы болды. Қазірдің өзінде біздің балдар өздері сыртқа шығып, сауалнама жүргізіп, тек жазуды үйреніп, яғни олар тек қана теле жүргізуші ғана емес, қазіргі таңда олардың арасында жаңағы талабы барларды журналист ретінде де дайындап жатырмыз. Егер сіз де балаңыздың теле жүргізуші болған қаласаңыз, Нартова телеарнасының медиа мектебіне жазылыңыз. Маусым айына жазылу науқаны ашық. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Мадижап Парханов, Нарньюс.